мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Астана футбол клубының УЕФА чемпиондар лигасының топтық кезеңіне өтуіне орай құттықтау жолдады. Елбасы бұл үлкен жеңіске спортшылардың ұжымдық ұтқыр ойыны, жаттықтырушының ерен еңбегі және жанкүйерлеріміздің қызу қолдауының арқасында қол жеткенін атап өтті. Жеделхатта сондай-ақ құрамамыздың осы ерлігі бар Қазақстан халқына қуаныш сыйлады. Бұл тарихи жеңіс енді елімізде спорттың қарқын ала түсуіне серпін беретініне сенімдемін. Енді Астана әлемнің үздіктерімен бір алаңда ойнайды. Ал жанкүйерлерімізге биік деңгейдегі ойынды тамашалайтын керемет мүмкіндік сыйлады делінген. Сөз соңында Нұрсұлтан Назарбаев аяқ топшыларымызға бар қазақстандықтар атынан жарқын жеңістер тіледі.